Не дейді? Штенге демейді. Хаттама толтырды ма? Е. Ақша алды ма? Е, қанша алды? 5 мың теңге бердім. Енді мен жылдамдық асырмыз. А, жылдамдық асырмыз. А, полиция сплошной. 5 мың теңге оңбаған екен ғой, а? Давай, жақсы. 5 мың теңге алып жаңа полиция. Қазір ол полицияға атап түсеміз. Алды полиция бүгін 23 маусым 2021 жыл. Алматы Чимкент бағытта қазір дәл қазір Ұзынағаштан өттік, Самсаға жетіп қалдық башты. Мына жүргізуші мырзадан 5000 теңге ақша алыпты. Жүргізушінің айтуы бойынша енді қазір полицейский қызметкерлермен сөйлесілсек әрине сөйлесеміз. Сұраймыз. Сұрағымызды қанағаттандыратын болса, YouTube желісіне шығаратын боламыз. Барынша құп бара жатырмыз 320 тағап. Демек, өте жоғары жылдамдықты көлік құралдарын басқарып кеткен сияқты. Айналып өтіп тұрмын ғой видеокамера. Абез жолда кетіп бара жатыр, ана кетіп бара жатыр. Енді бізде асығыс жоқ. Арттарынан жайдап отырып, тағы бір көлік құралын тоқтатса, оған барамыз, сөйтіп бағанағы теманы көтереміз. 5000 теңгені. 5000 теңге алып шығаратын боламыз, жүзінің себебі ақша берген пара. Пара беруге атсалысқан азамат болып есептеледі. Айтып бермейтіндей қылу керек оның билік басшылары. Алған полицейлерді жазасын беріп, жұмыстан шығарылу керек. Мынау кетіп бара жатыр, қызыл және көк маяк жанған. Фуралардан апом алып өтіп жатыр. Басып отыр. Қарсы бағытта шығып бара жатыр ғой. Жылдамдығы жоғары басып бара тұрған. Шығып келе жатыр, қайтып келе жатыр. Аз бара тұрған. 0328 05 тоқташ. Тоқташ. Тоқтаттық. Борттық нөмірі 030 осы еді. Ассалам алейкум. Александр, Алматы болып жопатырып көрсетіп. Қалайсыздар? Амансыздар ма? Жақсы. Есімім Асхат болады? Иә, тыңдап тұрмын сізді. Балқыбаев Асхат, Аско-Аско деп танылады. Иә, тыңдап тұрмын сізді. Ассалам алейкум. Ассалам алейкум. Қалайсыздар? Амансыздар ма? Жақсы, Алла. Кім еді атыңыз? Дархан. Дархан мырза, қалай жағдайыңыз? Жан, Nissan Sefiro ма, не Максима ма? Тоқтаттыңыз ғой қазір. Тоқтап, сұрап едім, 5000 теңге алды дейді. Жоқ. Жолмады ма? Тошын ма? Көрсен бола ма қаттамасын? Ел көреді да себебі ол? Көрсеңіз болады. Егер алдаған болса, оның сізден ары шағымданам да мен. Сіздерді жаман даватқан үшін. Ол айтты, қарсы бағытқа шыққан үшін қаттама толтырып береміз. Жоқ, ол кісіге біз қарсы бағытқа шыққан үшін бе? Жоқ. Оқсы, есі жақпаған. Жоқ, қарсы бағытқа шыққан үшін лишене прав болады деді. Жоқ, ондай ештеңке болған жоқ. Қарсы бағытқа шығатындай ондай не болған жоқ. Мені қараңыз. Сіздерде қызыл деңгей ме қазір? Облыс, Алматы облысы? Қызыл деңгей ме? Қазір ме Алматы облысы? Иә. Білмедім, қызыл деңгейде емес Алматы облысы қазір. Қош? Жоқ, Алматы қаласы қызыл деңгейде. А, қала ма? Жоқ, Алматы облысы деп кеше бір шыққан сияқты еді ғой бір қаулы. Так. Елеусізов Жалғас Ерденұлы мақұл. Мені қараңыз мені.
сөйті фар жақпат деп толтырып бер, 5 мың теңге беріндер. Жоқ, ондай, ақшы ондай. Бұл негізі ол жер сплошной линия. Ол жер сплошной линия да түстім деді. Міне. Бұл хаттама толтырылды міне. Так. 19-да 7, күндізгігін жарық шамдарын жақпаған үшін белгілеу мақсатында. Дәл солай ақа. Так, соған толтырылды. Негіз ол қарсы бағытқа шықтын деп, бір тұтас таңбалау сызық басын деп тоқта тыңдаңыз. Жалғас мырза, бір тұтас таңбалау сызыққа 601 толтырылады. 596 емес, дұрыс па? Дұрыс, наге. Екі тұтас таңбалау сызыққа 596 толтырамыз. 596. Оны білеміз енді бәріміз. Иә. Ол 9-да 2 пунктын бөлге бұзған үшін. Мына жерде 11-де 5 6-ны бұзған үшін. Например, бір тұтас таңбалау сызықта. Енді қараңыз. Бұл қарамағыз бағытқа шыққан жоқ сен. Дым деді. Содан кейін жоқ, солай өтірік алдамаңыз. Үйтіп өтірік айтып қажет емес. Асқатымыз асқат дедіңіз бе сіз? Үйтіп өтірік айтып қажет емес. Жақсы, YouTube-қа шығарамыз, тексеріс жүргізет. Иншалла одан да запрос алады. Жақсы, дәке. Жолдарыңыз болсын. Ассаламу алейкум. Уа алейкум ассалам. Давай. Міне өздеріңіз көріп тұрғандай, жаңағы қарсы бағыт деді ғой бағана Толқын мырзамыз. Қарсы бағытқа шықтым, лишение прав болады деді. Бұлар арзан бір нені толтырып алған сияқты. Арзан хаттаманы толтырған сияқты. 5000 теңгесін алған. Бұл айдан анық. Бәрімізге белгілі болған. Өзі сондай ғой. Или мусор тастады, или ремен тақпады деп толтырып беретіндері бар. Анық. Енді нәтижесін YouTube-тан көреміз. Толқын мүмкін көрсе жазар астына. Толқын аға, ассаламу алейкум. Иә. Толқын аға? А? Бағана полициялар звондады ма сізге? Звондап сөйлестік деп еді ғой. А? Олар айтады, хаттамасын фараға толтырып бердім дейді. Фара жақпаған үшін дейді да. Қарсы бағытыңыз, сіз ана қарсы бағытқа шықтыңыз, лишение прав болады деп. Жоқ, мен ештеңе қалдырмаған жоқ аға. Өз сізден сұрап отыр ма аға? Маған ештеңе хаттама жазбайын деп. Бірақ жазған сізге. Неге хаттама жоқ? Анау фарын жақпады деп 19-да 7 мың. Содан енді содан не болды? Маған штраф шығара ма? Жоқ. Штраф салып тұр. Мен неге келтірдім деп. Сізге ана қарсы бағыт деді ғой деген ғой. Қарсы бағытқа шықтыңыз, жүргізуші куәлігіңізден айырылады деп айтты ма? Біз фараға жақын жазып бердік, қасеке деп ақырды. Рахмет сізге. Болды. Жақсы болды.